Солтүстік Корея зымыран ұшыру кезінде сәтсіздікке тап болды. Бұл туралы ақш қарулы күштері мәлімдеді. Зымыран Солтүстік Кореяның солтүстік бағытындағы Кусун қаласында ұшырылған. Алайда Оңтүстік Корея әскерінің хабарлауынша зымыран діттеген жеріне жетпе әуеде жарылып кеткен. Америкалық әскерилердің болжамынша олар ортаға шықтыққа ұшатын баллистикалық зымыран ұшырған. Айта кетейік, бұған дейін, яғни 14 қазанда да Солтүстік Кореяда баллистикалық зымыран ұшыру сәтсіз аяқталған еді. Ал 9 қыркүйекте бұл ел өз тарихында 5-ші рет ядролық қаруды сынақтан өткізді.